Бұл халықтың көптен бері жиналған жанайқайы. Бимурзаев көшесінің тұрғындары әкімнің де депутаттардың да назарынан тыс қалдық деп ашынады. 2014 жылы жол мәселесін көтерген жамағат бармаған жеріміз қалмады дейді. Жауап келген билік басындағылардан. Дегенмен әлі күнге орындалмай отыр. Темір жолдың жанында тұрамыз. Бізге жол керек. Қанша жыл болды мұнда жол салынбағанына? Не тротуары жоқ, не жолы жоқ. Ал қанша әкім келіп жатыр, қанша әкімді сайлап жатырмыз. Бірақ сайланғанша уәде береді депутатты. Депутаттық. Сайланғанша уәде береді, уәде беріп болғаннан кейін мен көрсең, сен көр, ешкім жоқ мысалға да. Ол жағы 15 жылдары мынау қаржы тапшылығына байланысты республикалық жағы облыстық бюджеттерден қаржы қарастырылмады. 16 жылы біз мынау орталық көшелер бірінші жөндедік. Енді Бимурзаев көшесі өздеріңіз білесіздер, мынау біз шеткі көше болғаннан кейін қалып отыр, бірақ біз оны жоспарға қосып отырмыз. Қашанға? 2017 жылға біз қазір ұсыныс беріп қойдық. Бірінші жағы оның сметалық құжаттық документтерін, құжаттарын дайындау керек. Одан кейін барып жағы орташа жөндеуге қаржы қарастыруға біз ұсыныс жағы аудандық жағы автомобиль жолдарына бөлініне беріп қойдық. 70-ге келген Нұрсұлу апа ауыз суды тасып ішуге мәжбүр, себебі құбырда су жоқ. Өркениеттен шет қалудамыз дейді кейуана. Айтуынша бюджеттен қаржы бөлініп, жер асты мен құбырлар тартылған. Алайда ауылға су сол күйі келмепті. Бүгінгі сыйқы мынау. Есептегіш құралдары тартылған құбырлар қараусыз жатыр. Су водопроводты 2 жыл болды өткізгеніне. Трубаларымызды шіріп, көшеде машина айдап басып, жолсыз жерлерде жүріп, шіріп жатыр. Ал қойған счетчиктердің балдар ұрлап алып кетіп, онымен ойнап жатыр. Су қазірден бастап давление жоқ, үйлерімізде су жоқ. Мынау вокзал жақта тұрғасын, вокзал жақтағы үйлерден су тасып отырмын. Мен 70-ке келген жасым бар. Жаңа ауыз су құбыры өтті. Иә, ол жағы енді жағы пайдалануға бірлеп жағдай өтті. Халық енді бұл жерде халықтың да несі бар енді? Кінәсі бар да. Су көшеге тартылып болды, әрі қарай үйдегі халық өздері кіргізіп алу керек еді. Сол мәселе, құбырға су келіп тұр. Қазір біздер жағы жалпы ауыл округ бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол көшелерде су болады, құдай қаласа. Қашан болады? Биыл болады. Тағы бір күрделі мәселе электр бағаналарының ескіруі, құлауға шақ тұр. Мұнан бөлек қоқысты алу жағы да үлкен проблемаға айналған. Екі компанияның текетірес салдарынан халық зардап шегуде. Светке қосып қазір мусор бұрында ЖКХ алатын еді, ЖКХ-дан қазір айырбастап ай жарық деген не алған. Сөйтіп 500 теңгені ай сайын міндетті түрде светтің талонына қосып сояққа беріп жүрміз. Бірақ келмейді. Міне 3 аптадан бері ана мусор ана жерде үйіліп ол жатыр. Себебі осы уақытқа дейін бізге жағы бір ғана компания бізде қарасу ВРМ жауапкершілігі шектеулі серіктестік жұмыс істеп келген. Былтырғы жылдың соңында ауылдық округімізге екінші компания кірді, Бағнұр деген. Осы күні бүгінге дейін сол екі компанияның арасында түсініспеушілік болып, жағы оның ішінде біздің ауыл тұрғындары да өздері зардап шегіп жатыр. Жағы айтқан жағы арыздарында айтқан жағы ақы төлеу мәселесінде, басқа мәселелерде жағы екі компания бір біріне сілтеп, сен алмайсың, мен аламын дегенде мәселе болып сөйтіп, сондай шындар да қиындықтар болып жатыр. Сайрам аудандағы бір ғана көшенің проблемасы бұл. Жергілікті атқа мінерлердің сөзіне сенсек, бәрі жақсы болады. Бірақ қашан? Берілген уәденің орындалу барысы арнамыздың назарынан түспейді. Салтанат Мархабаева, Нұрлан Бексайдов, Нар Ньюс.